Жамбыл облысында дәрмек жедел алдын алу шаралары өткізілді. Операцияның мақсаты есірткі психотроптық заттар мен прекурсорлардың заңда айналымы саласындағы құқық бұзушылықтарды анықтау және жолын кесу болды. Жамбыл облысының полиция департаменті рейдтер жүргізу кезінде 7 есірткі құқық бұзушылығын анықтаған заңсыз айналымнан 8,5 келіден астам түрлі есірткі құралдары тәркіленіпті. Полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері синтетикалық есірткі сатумен айналысатын Тараз қаласының 33 және 35 жастағы тұрғындарын ұстады. Тінту шараларының нәтижесінде олардың қара нарықтағы құны 20 миллион теңге болатын 320 граммнан астам мефедрон тәркіленді. Полиция қызметкерлері 18 дәріхананы, 15 медициналық мекемені және 6 қойманы тексерді. Онда әкімшілік есірткі құқық бұзушылықтың 16 дерегі анықталды. Олардың ішінде үй-жайларда техникалық нығайту талап бұзудың 8 дерегі, фармацевтикалық қызмет ережелерін бұзудың 5 дерегі, лицензиялау шарттарын бұзудың 2 дерегі және заңсыз фармацевтикалық қызметтің 1 дерегі бар. Сондай-ақ 500 грамм метанол улы заты, 250 мың келіден астам тұз, сірке және күкірт қышқылдары тәркіленді. Есірткіге қарсы профилактикалық іс-шаралар Жамбыл облысының барлық аудандарында өткізілді.